Номері 3-ші дәріс. Тақырыбы. Компьютердің негізгі құрылғылары. Жоспары. 1-ші. EEM қолдану салалары бойынша жіктелуі. 2-ші. Есептеу машиналарының ақпараттық логикалық негіздері. Жүйе сәулеті термині осы сөздің тар және кең мағынасында қолданылады. Тар мағынада сәулет деп командалар жиынтығының сәулеті түсініледі. Командалар жиынтығының сәулеті аппаратура мен бағдарламалық қамтамасыз ету арасындағы шекара болып табылады және программистерге көрінетін жүйенің бір бөлігін білдіреді. Кең мағынада сәулет жад жүйесі, жүйелік шинаның құрылымы, енгізу шығаруды ұйымдастыру және командалардың ішкі жүйесі сияқты жоғары деңгейлі аспектілерді қамтитын жүйе түсінігін қамтиды. EEM қолдану салалары бойынша жіктелуі. Электронды есептеуіш машина қолдану салалары бойынша былайша жіктеуге болады. Дербес компьютерлер және жұмыс станциялары. X терминалдар, серверлер, мейнфреймдер, кластерлік сәулеттер. Дербес компьютерлер және жұмыс станциялары. Дербес компьютерлер кіші және орта деңгейлі машиналардың элементтік базасын үлкен және аса үлкен интегралды схемаларға көшіру кезінде шағын компьютерлердің эволюциясы нәтижесінде пайда болды. Дербес компьютер бұл ең алдымен достық интерфейс, проблемалық бағытталған орта және қолданбалы бағдарламаларды әзірлеуді автоматтандыруға арналған аспаптық құралдар, құны төмен және тағы басқалар. RISC процессорлар мен үлкен сыйымдылықтағы жады микросхемаларын әзірлеу жұмыс станциялары ретінде белгілі жоғарғы өнімділіктегі үстел жүйесін қалыптастыруға әкелді. Жұмыс станциялары бұл жақсы теңдестірілген жүйелер, онда жоғары жылдамдықты жедел және сыртқы жадының үлкен көлемі мен жоғары өнімді ішкі магистралдар мен жоғары сапалы және жылдам әрекет ететін графикалық кіші жүйелермен және енгізу шығару әртүрлі құрылғылармен үйлеседі. Бұл қасиет орта және жоғарғы класты жұмыс станцияларын дербес компьютерден бүгінгі күні де тиімді ажыратады. Соңғы уақытта жаңа микропроцессорлар базасындағы дербес компьютердің өнімділігінің тез өсуі осы бұйымдарға бағаның күрт төмендеуімен және технологияның дамуымен ұштасқан дербес компьютерлер мен жұмыс станциялары арасындағы шектерді жояды. Қазіргі уақытта дербес компьютерлер жеткілікті өнімділікке ие, ал көбінесе Unix базасындағы жұмыс станциялары дербес компьютер түсінігімен байланысты көптеген функцияларды орындауға қабілетті бағдарламалық жасақтамаға ие. X терминалдар. Ақпаратты өңдеу құралдарының ең аз жиынтығына ие және ең алдымен пайдаланушының ақпаратты өңдеуге жүзеге асыратын жоғары өнімді есептеу жүйесімен сервермен өзара іс-қимылын ұйымдастыруға бағытталған есептеу жүйелері. Серверлер. Қолданбалы көп қолданушылық коммерциялық және бизнес жүйелері, ірі баспа жүйелері, желілік қосымшалар мен коммуникацияларға қызмет көрсету жүйелері, клиент-сервер жүйесін ұйымдастыру моделіне көшуді және деректерді үлестірген өңдеуді барынша талап етеді. Клиент-сервер таратылған моделінде жұмыстың бір бөлігін сервер орындайды, ал бір бөлігін пайдаланушы компьютер клиент орындайды. Әртүрлі қолдануға бағытталған серверлердің бірнеше түрі бар. Файл сервер, деректер қорының сервері, принт сервері, есептеу сервері, қосымшалар сервері. Осылайша сервер түрі ол иеленетін ресурс түрімен анықталады. Файлдық жүйе, деректер базасы, принтерлер, процессорлар немесе бағдарламалардың қолданбалы пакеттері. Пайдаланушылар санына және олар шешетін есептер сипатына байланысты сервердің жабдықтар құрамы мен бағдарламалық қамтамасыз етуіне қойылатын талаптары оның сенімділігі мен өнімділігі қатты өзгеріп тұрады.
Жоғарғы қуатты заманауи серверлер төмендегіше сипатталады. 2 немесе одан да көп, одан да көп риск, сирек, сиск орталық процессорлары бар. Көп деңгейлі шина архитектурасы мен онда патенттелген жоғары жылдамдықты жүйелік шина бірнеше процессормен жедел жадты, сондай-ақ осы корпуста орналастырылған енгізу шығарудың стандартты шиналарын бір-бірімен байланыстырады. RAID дискілі массивтері технологиясын қолдайды. Бірнеше орталық процессорлар бойынша тапсырмаларды бөлуге мүмкіндік беретін симметриялы көп процессорлық өңдеу режимін немесе нақты есептерді орындау үшін процессорларды бөлуге мүмкіндік беретін асимметриялық көп процессорлық өңдеу режимін қолдайды. Мейнфреймдер. Мейнфрейм үлкен әмбебап ем ұғымның синонимі. Мейнфреймдер және бүгінгі күнге дейін пайдаланудың үздіксіз тәулік бойы режимін қамтамасыз ететін жалпы мақсаттағы ең қуатты есептеуіш жүйелері суперкомпьютерлерді есептегенде болып қалады. Олар бір немесе бірнеше процессорларды қамтуы мүмкін. Олардың әрқайсысы өз кезегінде векторлық сопроцессорлармен жарақталуы мүмкін. Мейнфреймдердің негізгі жеткізушілері IBM жетекші рөл атқарады, Amdahl, DEC, Siemens, Hitachi және тағы басқа танымал компьютерлік компаниялар болып табылады. Архитектуралық жоспарда мейнфреймдер өзара жоғары жылдамдықты деректерді жіберу магистралдарымен байланысқан жалпы жадысы бар бір немесе бірнеше орталық және перифериялық процессорлардан тұратын көп процессорлық жүйелер болып табылады. Бұл жағдайда негізгі есептеу жүктемесі орталық процессорларға жатады, ал перифериялық процессорлар перифериялық құрылғылардың кең номенклатурасымен жұмысты қамтамасыз етеді. Кластерлік сәулет. Өте маңызды қосымшалар үшін есептеу жүйелерін құрудың негізгі екі мәселесі жүйелердің жоғары өнімділігін және ұзақ жұмыс істеуін қамтамасыз ету болып табылады. Берілген өнімділік деңгейінде жетудің ең тиімді тәсілі параллель масштабталатын сәулеттерді қолдану. Жүйенің ұзақ жұмыс істеуін қамтамасыз ету міндеті үш құрамдас бөлікке ие: сенімділік, дайындық, қызмет көрсету ыңғайлылығы. Бұл тұрғыда кластерлік жүйелер ең тиімді болып табылады. Кластерлеу термині операциялық жүйе, жүйелік бағдарламалық қамтамасыз ету, қолданбалы бағдарламалар мен пайдаланушылар үшін бірыңғай тұтас болып табылатын машиналарды біріктіруді іске асыру ретінде анықтауға болады. Мұндай тәсілмен бірге кластерленген машиналар бір процессор жұмыс істемей қалған кезде кластердің ішіндегі басқа процессорларға жұмысты өте тез қайта бөле алады. Есептеу машиналарының ақпараттық логикалық негіздері. Кез келген есептеу жүйесі келесі тораптарды қамтиды. Арифметикалық және логикалық операцияларды орындайтын арифметикалық логикалық құрылғы. Бағдарламаларды орындау процесін ұйымдастыратын басқару құрылғысы. Бағдарлама мен деректерді сақтауға арналған есте сақтау құрылғысы. Ақпаратты енгізу шығару сыртқы шығару үшін сыртқы құрылғылар. Мына суретте ем-нің логикалық ұйымдастыруы көрсетілген. Жалпы алғанда есептеу жүйесінің жұмысын келесі түрде сипаттауға болады. Басқару құрылғысы. Бағдарламаның кезекті командасының жадыдан оқу процесін бастайды. Оны ашып көрсетеді және оны орындау үшін қажетті дізбектер мен құрылғыларды қосады. Содан кейін цикл келесі команданы орындау үшін қайталанады. Осылайша ем-де барлық әрекеттер жадыда сақталған бағдарламаның басқаруында орындалады. Осыған байланысты ем жұмысының негізгі принципі бағдарламалық басқару принципі болып табылады.
EM'nin sipatталған жұмыс принципі мен құрылымы бұл Нейман архитектурасының атауымен белгілі есептеуіш жүйені классикалық ұйымдастыру. Оның ерекшелігі бағдарламалар мен деректерді сақтау үшін бір жад кеңістігі пайдаланылады. Яғни жад ұяшығының мазмұнын ақпаратты өңдеу операторы түсіндіреді. Ол қарапайым жағдайда процессор болады. Архитектураның басқа түрі Гарвард архитектурасы. Онда бағдарлама жады мен деректер жады бөлінген және өзінің адрес кеңістіктері және оларға қол жеткізу тәсілдері бар. Қарапайым жағдайда енгізу шығару ішкі жүйесі жүйенің сыртқы және ішкі аппарат құралдарымен байланыс жүзеге асыралатын адрестелетін буферлік схемалар мен регистрлар жиынымен ұсынылған. Енгізу шығару ішкі жүйесі әдетте арнайы енгізу шығару кеңістігінде орналасқан порттарды адрестеудің бірыңғай механизмін қолданады. Қазіргі заманғы EM әртүрлі архитектураға ие болуы мүмкін, бірақ міндетті түрде өзінің құрылымында қарастырылған элементтерді қамтиды және жаңа принциптермен толықтырылған EM-нің негізгі жұмыс істеу принципін пайдаланады. Оларға модульдік, магистральдік және микро бағдарламалану принциптерін жатқызуға болады. Модульдер жиынтығы негізінде компьютерді құру тәсілі. Модуль стандартты орындаудағы құрылымдық және функционалды аяқталған электрондық блок деп аталады. Бұл модульдің көмегімен қандайда бір функция өздігіне немесе басқа модульдермен бірге іске асырылуы мүмкін. Магистралды. Бұл жиынтығы шина деп аталатын модульдердің кіріс және шығыс құрылғылары бір және сол сымдармен қосылғандағы компьютердің әртүрлі модульдері арасындағы байланыс тәсілі. Компьютер магистралы функционалдық белгісі бойынша бөлінетін бірнеше шиналар тобынан тұрады. Мекенжай шинасы, деректер шинасы, басқару шинасы. Микро бағдарламалау бұл бағдарламалық басқару принципін іске асыру тәсілі. Оның мәні бағдарламалық басқару принципі басқару құрылысын іске асыруға да таралады. Басқа сөзбен айтқанда басқару құрылысы барлық компьютер сияқты тек микро деңгейде құрылады. Яғни басқару құрылғысының құрамында басқару жады немесе микро команд жады деп аталатын өз жадысы, өзінің процессоры, өзінің басқару құрылғысы және тағы басқалар бар. Қарастырылған принциптерді пайдалану және орталық процессор, арифметикалық логикалық құрылғы және басқару құрылғы деп аталғандарды бір құрылғыда біріктіру. Екі суретте бейнеленген заманауи EM-нің өзгерген түрі құрылымына әкелді. Екі немесе үш көп жағдайда орталық магистралдары бар, оларға басқару құрылғыларының әсерінен жүйеге кіретін тораптар кезекпен қосылуы мүмкін, есептеуіш жүйенің құрылымы барынша кең таралған болып табылады. Екіде үш суретте келтірілген схемада ақпаратты өңдеуді синхрондау құрылысының тактілі импульстермен синхрондалатын орталық процессор жүзеге асырады. Орталық процессор мен есептеу жүйелерінің қалған блоктары арасындағы ақпарат алмасу үш магистрал. Мекенжай магистралы, деректер магистралы, басқарушы магистрал бойынша жүзеге асырылады. Мекенжай магистралы енгізу шығару жады құрылғыларына және басқа да сыртқы құрылғыларға жүгіну жүргізетін мекенжай кодын беру үшін қызмет етеді. Өңделетін ақпарат және есептеу нәтижелер деректер магистралы бойынша беріледі. Басқару магистралы орындалатын командаға қатысатын құрылғыларды қажетті жұмыс режиміне баптай отырып
maskaru signallardı esiptew jelinin barlık bloklarına beredi. Esiptew jelisinde 3 magistraldardı paydalanu jogarı jıldam hareketti kamtamasız etedi jäne esiptew prosesini jeñildetedi. Bir nemese 2 magistral men esiptew jüyesinin kuruluwu mümkin. Olar boyunca mekenjayının kodu men öñdeletin aparat dizbektelip beriledi. Bırak bu rette komandını orındau waqtı edeur artadı jäne toraptar arasında aparat almasuudı ümdastıru kürdelenedi. Qortıntısında bu dərsde elektronlu esiptewiş maşinanın qoldanu sahaları boyunca jiktelüü jäne olarning anıqtamaları aytıldı. Esiptew maşinalarının akparattık logikalık negizleri, olardın kanday toraptardan turatını, jäne de olardın funksionaldık jäne kurulumdık ümdastırılığı bayandaldı. Kazırgı zaman, sonday aq, kazırgı zamanğı kompüterdin, her türlü sauletinin, EM'nin kanday negizgi jımıstew prinsipin paydalanatını aytıldı. Dersin sonunda bekitu sıraqtarı berilgen, осымен дәрісіміз аяқталды.